Астанада 200-ге тарта иесіз қалған жан-жануарларға күтім көрсету қолға алынды. Жоба барысында алдымен ит мысықтар тамақтандырылып, вакцинациядан өтеді. Кейін әлеуметтік желінің көмегі арқылы оған жаңа иесіз іздестіріледі. Акцияға қоғамдық бірлестік ұйытқы болды. Ал кәсіпкерлер қаржылай қолдау білдірді. Блогерлер мен өнер иелері де қоғамдық жобаның жарнамасын жауапкершілігіне алған. Олар бос жүрген ит мысықтармен суретке түсіп, әлеуметтік желіге жариялайды. Мұндағы басты міндет иесіз қалған үй жануарларына қоғамның назарын аударту, қамқоршылар санын көбейту дейді еріктілер. Көбіне оларға ең бірінші көмекті қажет ететін нәрсе ол өздерінің тұратын үй-жайларын салып беру. Арнайы бір қаланың шетінен панажай приют деді, сол приюттарын салып беріп, сол жерге арнайы осы қаладан жанашыр болатын волонтерлар апта сайын немесе ортаға бір кесте салып барып тұрады. Солар арнайы өздері қарайды, өздері бағады. Дәл осы біздің бастамамызды қолдайтын, дәл осы біздің дайын ресурстарымызды өздері қайталап көшіріп жасайтындар бар болса, онда бізде жаңағы қараусыз қалған мысықтар да, қараусыз қалған иттердің де саны біршама азаятын еді.